сағат кезінде көпке үлгі боларлық әрекетке барған оқушылар да болды. Олардың бірі кентаулық Гаухар Шаймерден. Ол жаңа мобильді телефон сатып алуға деп бір жыл жинаған ақшасын су тасқынан зардап шеккен аймақтарға көмекке жіберген екен. Түркістан облысының тумасы 11 жастағы Гаухарды және анасын Гүлшат Ерлігондиеваны осы біздің студиямызға шақырған едік. Гаухар, қош келдіңіз. Гүлшат апай, қош келдіңіз. Саламатсыздар. Гаухар, сізге сұрағым бар. Бүкіл жиған тергеніңізді, бір жыл бойы жинаған ақшаңызды құлсарлық достарыңызға, отандастарыңызға жіберген екенсіз. Бұл идея қайдан келді? Ата-анаңыз ұсынды ма, әлде достарыңыз ұсынды ма? Мен өзім қатты сырқаттанып, больницаға жатып қалып едім. Сосын сол кезде телефоннан көрдім, құлсарына су алып жатқанын. Сөйтіп мен қатты уайымдадым. Сөйтіп мен мамама айттым, осы өзімнің бір жыл жинаған копилкамды құлсарға берейінші деп. Сөйтіп мамам жарайды деп, келесі күні біз больницадан шықтық. Сөйтіп мам, мен естідім, осы кентаулық тұрғындары көмек берейін деп жатыр екен құлсардағыларға. Сөйтіп мен мамама айттым, ертең есіп апарып берейінші копилкамды құлсарларға көмек ретінде деді. Сөйтіп мен сияқты балдар аш қалмасыншы, солар тойып жүрсінші дедім. Сосын мамам жарайды деп, келесі күні біз копилкамды сол апарып бердік. Кентаудан гуманитарлық көмек аттандырылып жатқан жерге өздеріңіз барып, Гаухардың бағанағы жинаған терген ақшасын беріп жіберуге бел будыңыз. Ол жерге білуімше хатта жазып жіберген екен. Гүлшат ханымның көзі мөлдіреп тұр, уайымдап қобалжып тұр. Қобалжымаңыз, балапаныңыз батыр, үлкен азамат. Хатта не деп жазылды? Құлсарға кентаудан сәлем деп бастадым. Құлсарлық достарым, мен Шаймерден Гаухар Ерболқызы, Түркістан облысы Кентау қаласы Ататүрік атындағы нөмірі 3-ші мектептің оқушысымын. Мен сіздердің ауыр жағдайларыңызды көріп қатты уайымдадым, бірақ сіздер қазақтың батыр ұлдары мен қыздары екендеріңізді білемін. Мен күнге Аллаға зікір айтып, Мұхаммед пайғамбарымызға салауат айтып, сіздерді бар жақсылықты тіледім. Менің жинап жүрген ақшам бар еді, сол ақшаны сіздерге беремін. Қар үйдің ішінде қанша бар екенін білмеймін, бірақ барлығы сіздеріңкі. Бәрекелді. Гүлшат ханым, Гаухарға кім үлгі болды? Сіздің тәрбие бересіз ба, айтасыз ба? Біз енді осы жерде айта кетейін, бұл тәрбиенің бәрін әжесі берді. Өзі әжесінің қызы, әкесі берді. Гаухар алты баланың төртіншісі, қателеспесем. Бес қыз, төртіншісі, бір ұл, үлкенім ұл, сосын бес қыз, бұл төртінші қыз. Бұның бәрін әжесі берді, әжесінің тәрбиесі, әкесінің тәрбиесі, өзіміздің тәрбиесі. Сол енді біз өзіміз көп балалы ана боп, бала шағамыз көп болғаннан кейін өте мейірімді қыз боп өсті. Мен сол өзім әжесіне алғысымды айтамын, сол кісінің арқасы осындай биікке шығып жатыр. Бүкіл қазақ елі Гаухардың әжесіне алғысын білдіріп жатыр. Енді айтыңызшы, мына жағдай қалай белгілі болды? Әлеуметтік желіге қалай салынып кетті? Өздеріңіз салдыңыздар ма? Жоқ, біз айтып тұрып қой, больницадан келдік. Сосын кейін бұл өзі сол больницада жатқанда, сол құлсары жаңа елді мекенді көріп, мама үйлері жоқ, жаңағы суда кетіп жатыр, балдары жоқ. Енді біз өзіміз қанша болды жалдамалы пәтерде жүрдік та, сосын кейін бұның да жанына батқаны сол болды. Енді айып етпеңіздер. Сыртынан біреу түсіріп алған екен, иә? Біз бардық. Түсірсек бола ма деп сұрады. Жоқ, сұраған жоқ, сол жерде бір бала, иә, сол жерде. Иә, сұрады, сосын мен түсіре беріңіз, халық көрсін, бізде жүрегіміз шындық немен беріп жатырып қой деп сөйттік. Гаухар, арманыңыздың орындалатынына сенесіз бе? Жаңағы телефонға ақша жинадыңыз ғой. Арманыңыз орындалатынына сенесіз бе? Сіздей жанашыр жанның арманы орындалатынына менің де сенімім мол. Сіздің жомарт жүрегіңіздің жасаған жақсылығыңызды бағалап, хабар агенттігінің атынан сізге сіз армандаған смартфонды сыйлағым келіп отыр. Мінекей, ішінде өзің армандаған смартфонды өзіңе табыстаймын. Рахмет. Мінекей, осындай балапандарымыз көп болсын. Сенің жасаған жақсылығың жақсылыққа ұласып жатыр. Рахмет. Халқымыз тыныш болсын. Гаухар қарындасымыз, осындай мейірімді жүрегіңізбен үлкен өзіңнің қатарыңа үлгі болдың деп, жолың жарқын болсын деп жақсылық тілектер тілейміз. Жақсы.